Ертеде жасыл төбелер мен мөлдір өзендері бар бір ауылда мақта қыз атты кішкентай қыз өмір сүріпті. Оның қызыл көйлегі мен қоңыр етігі гүлдер арасында жүргенде ерекше көз тартатын. Бір күні ол тау етегінде серуендеп жүріп, жерден жаңа ғана өсіп келе жатқан кішкентай өскінді көрді. Ой, гүл тезірек ашылса ғой. Шашыма тағар едім, деді мақта қыз. Ол күні бойы өскіннің жанында отырып, оның тезірек өсуін күтті. Су құйды, топырағын қопсытты, бірақ өскін баяу еді. Шыдамсызданған қыз оны сабағынан тартып тезірек өсірмек болды. Дәл сол сәтте жанынан қанаттары әдемі өрнектелген көктемгі көбелек ұшып келді. Тоқта, кішкентай қыз, деді ол жұмсақ даусымен. Неліктен гүлді тартып жатырсың? Ол тым баяу өседі. Мен гүлдің ашылғанын тез көргім келеді, деді мақта қыз. Көбелек күлімдеп, табиғаттың өз уақыты бар. Егер сен гүлді асықтырамын деп сабағынан тартсаң, ол ешқашан гүлдемейді, деді. Неге? Деп таңданды қыз. Себебі әр әдемі нәрсе гүлде, өнерде, білімде жетілу үшін шыдамдылықты қажет етеді. Мақта қыз бірден сабағын жіберді. Енді не істеймін? Деді ол. Тек күт. Қамқор бол. Ең әдемі гүлдер оны шыдамдылықпен күткендерге бұйырады, деді. Көбелек те ұшып кетті. Содан бері мақта қыз күнде таңертең өскінге келіп, жай ғана күтіп, оны суарып отырды. Бірнеше апта өткен соң, бір жарық таңертең өскін ашылып, күндей жарқыраған үлкен сары гүлге айналды. Мақта қыз оны жұлмады. Тек тамсанып, өз шыдамдылығының жемісін көргеніне қуанды. Сол күннен бастап ол барлық ісінде төзім мен сабырдың маңызын түсінді. iKids KZ YouTube арнама тіркелуді ұмытпаңыз.